Ақнұр, кешірші, байқамай қалдым ше. Қалай қалдым, өзім білмей қалдым. Мынау нәпсім ғой. Ой, бір. Тетек қаласың ба? Киімді әкелдім. А, киім ба? Рахмет. Неғып кешірім сұрап жатрсың? Просто кешірім сұрау ұнайды ше. Бопты. Түске уақытында кел. Жақсы, рахмет. Мінсіздігін мінезіңнің іздейтіндер тізімінен біл, мен табылмаймын. Күйсіз кезің көңілімнің тосын сыйы бұл өмірдің деп қуана қабылдаймын. Таңдауыма таңырқайтындай күл әлем мен сені қалаймын. Қағының үстінен қар төккізетін, солай бәрін тез ғашық жан еткізетін. Ашуланғаның ұнайды жаным, ұнайды жаным. Ашуланып тұрса да тез кешіретін, солай менің анамды еске көп түсіретін. Аңқылдағаның ұнайды жаным, ұнайды жаным. Аңқылдағаның ұнайды жаным, ұнайды жаным. Кіре ғой. Жүр, кеттік. Рахмет. Отыр. Тамаш. Е, Санжар, класстас, ассалаумағалейкум. Қалайсың, бауырым? Асқар, уағалейкум ассалам. Жақсы, өзің ғой? Жақсы, шүкір. Саламатсыз. Бастығыңыз еді ғой? Қумаши, өмірімде алғашқы және соңғысы. Уй, айналайын, махаббатым, жаным, ботақан, қошаған, айналайын. Қалай олай еркелетесің, е? Отырып заказың берші. Так, ет ассорти, харетика, тай салаты. Дейтін не бар? Ай, бере салшы меню. Девушка, сіздің деніңіз сау сияқты, сіз заказ беріңізші. Так, жейтін не бар сіздерде? Менюді бере салыңыз. Ай, бе, бап қосылсыңдар да, иә. Мен заказ ала алмай дегенмін. Қазір өз деңгейлерімдегі официант жіберемін, сол заказ алады, иә. Жақсы. Бека? Қуаман ол. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Тұрандағы тофуға. Тофуға. Қанша деп жатсың? 1500 теңге. 1500. 2000 қылсай, брат, кеттік. Кеттік. Саламатсыз ба? Ош, Ринат. А, осы жерде істейсің ба? Иә, кеше айттық қой. Мен байқамай кіріп кеттім ше жерге. Байқамай тұрандағы тофуға келіп қалдың ба? Өтірік айтпашы. Мен қазір кім өтірік айтпай жатыр? Главное, адресті шатастым ғой мен. Өзім бай или кедей екенін білемін ше мен. Бірдеңе жейік та, заказ жасайық. Хотя. Не жейсің? Өтірік жеп қалмасақ болды тағы да. Ойнап айтып болды, не қылды? Кешірші. Қойсай болды ғой, бір емес, екі емес. Не жейсің, айтшы тез. Бургер жеймін ау деймін. Сол дұрыс та. Қазір. Қазір деген қанша минут ол? А? И... Акон, мәз болып қалыпсың ғой. А, киімін апарып бердің ғой. Иә? Қашан деп отырсыңдар? Нені, мама? Ой, білмей қалады да бұлар. Ако, әй, мен біліп жүрмін ғой. Сен бекерден бекер оны үйге әкеліп, ана ауланы аудартқызып жатқан жоқсың ғой. Тесттен өтті. Қашып кетпей тұрғанда ұстап қал. Есесіне сенің жерден орын алмаса да, сенің жүрегіңнен орын алыпты да. А? Лопата күрек, жүрек күрек. Дей ма, не дейді? А? Ту, мама, не айтып кеттіңіз? Тимеймін байға. Тем более папаға ұқсайды. Ей, отыр онда. Өмір бойы отыр онда, бойдақ болып жабысып отыр үйде. Оны істейді. Саламатсыз ба? Оппо, динозавр кіріп кеткен ба? Мих, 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 мих. А чё, қарттар үйіне кіргізбей қойды ма не? Сен де осы жерде істейсің ба? Шынбет, кішкентайда сенбейтін едім ше мен. А чё, бізді асырайтындай жұмыс істейсің ба не? Асырайтындай мысықсың ба не сен? Өйстіп бойдақ болып жүре берсең, орыстың кемпірлері сияқты мысық асырап отырасың. Мих, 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 мих. Бастығың шақыр да. Саламатсыз ба, аса қадірменді менің құрметті клиентім. Ойбай, жұмыс қатты керек па? Или кредитің көп па? Сіз сияқты клиентті сыйлау отан алдындағы борышым. Не ілдәкәр тышқара. Әдейі жаяу өп келатырмын сені. Саған жаяу көп жүру керек, денсаулыққа пайдалы. Түнде жаман ырсылдайтын болыпсың сен. Е, сенікі тыныштық па? Тыныштық сол, сен қуантайын деген ғой. Қуан сал. Тұрған жерінде мен кафеден 3 балк шашлык әперейін ба? Қуанып кеттім. Қуанып кеттің ба? Қуанышың қойныңа сыймай қалған шығар, төбең көкке жеткен шығар. Жүрегің жарып жіберейін ба? Жарып жіберші. Қайтарда таксимен қайтамыз. Үйленгенімізге 5 жыл болды. Е, 5 жылда бірінші рет көшеге шығып жатырмыз ғой. Вовремя шығыппыз ғой онда. Жабайы болып кете жаздапсың ғой. Е, сен қуан мен сияқты байың барына. Үйінен 7 жыл, 10 жыл шықпаған семьялар бар. Мені мақтан тұт, сен бақыт құшағындасың. Е, бақыт құшағында 7 жыл, 10 жылға жетпей шығаратындай не бүлдірдің сен? Ештеңе бүлдірген жоқпын, романтика болсын деп жатыр ғой. Романтика? Сен қақтан жаттап алғансың мынандай сөздерді? Газеттен жаттап алғам. Ер соңымнан. Жайша жүр ма анау? Білмеймін ғой, байқамай кіріп кетті. Ана кісімен сәл сөйлесе алсам бола ма? Жайша? Әңгімесі жоқ оның. Мөлдір, білем 99 шарик екенін. Бара тұршы, иә? Болды. Жеке әңгіме қылып алайықшы, сен аяқ барып тұрасыз ба? Иә, айта беріңдер. Болмаса отыра салсай. Жоқ, е? Жай өтіп бара жатқаным ғой ше. Ана күні ше, негізі 1040 бокал бар ғой ана жақта. Осыны алғым келіп тұр. Не бопты? Не? Не бопты? Ештеңе болған жоқ. Бара берші. Немене білдің? Адина, ана күні түнде неғып өтірік айттың негізі? Бір себептері бар ше оның. Не себебі ол? Қазір айта аласың ба? Кейін айтам. Онда бір жолыққанда айтасың ғой, бүгін кешке не істейсің? Бүгін бос емеспін, түнгі смендемін бүгін. Жақсы онда, ертең жолығатын болып тұрып қойыңдар, иә? Ринат? Ау, ау, ау. Әйбе, неме білені ой, күшік құсап келді ғой, ә? Негізі, осындайлар ғой жігіттердің абыройын құртатын ше. Жігіт деген ше, мына мен сияқты болмай, мына көкірегі ояу, ояу ше. Мен ше, қыз түгілі әкемнің айтқанына зорға баратын адам ғой негізі ше. Әу! Ау! Ау, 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 ау! Өткендегі жігіттен құтқарып қалғаныңа рахмет. Ыңғайсыз болды. Оның ешқандай ыңғайсызы жоқ. Кімді құтқармай жатырық қазір? Мен орнында басқа біреу болғанда да құтқармайтын еді, бірақ рахмет деп кете салу керек еді, ә? Жақсы. Алло. Ақнұр? Бір Мальдивқа ма, Америкаға ма, бір шетелге шығайын десек, соғыс болып жатыр екен ол жақта. Бәрі тынышталсын, екеуміз барып қайтамыз, құда қаласа, уайымдама. Қош айналайын. 5 жыл дегенде үйден әрең шығып тұрмыз ғой. Шетел деп қояды ғой. Берсейші заказ, жейік та бірдеңе. Сенікі не деген қарын ол? Азаннан кешке дейін аша беретін. Енді келдік қой, сәл сабыр сақтасай. Қазір шақырамыз ғой. Қызметші. Уәзір. Не деп айтатын еді өзі? Біраз болыпты ғой мынандай жерге келмеген. Ассалаумағалейкум, әжірде қалайсыздар? Уалейкум ассалам. Бұл қай бала дей салады ғой ауылда, ә? Сәрсеннің баласымын ғой. Сіз үйленіп деп естіген едім тәте, бірақ басқа қыз сияқты еді ғой. Басқа қыз бе еді? Әй, басқа қыз емес, осы қыз ғой. Не оттап тұрсың сен, екі жастың арасына от салып? Тұрған жеріңде сотқа берейін ба? Соттаған тәте, мен басқа қыз көргенім ақиқат қой. Сосын Әйгерім деген қызға вообще келіп тұрған жоқ. Әйгерім? Ей, айналайын. Біз 2 жыл жүріп үйлендік қой. Кән сенен басқа қызым болмады дегенің. Мен сенен басқа ешкіммен жүрмегем. Өтірік айтсам арқамнан 40 пышақ қадалсын. Однолюбпін ғой мен, білесің ғой. Сен не далбасалап тұрсың? Тірлігіңді істесе өзің, біреудің семьясын шырқын бұзбай. Заказыңды ал бізден. Болды тәте, мін меню, берсеңізші заказ. Берейін ба тапсырыс? Берші тез-тез. Так, бізге бір шашлык бер. Напиток бер. Сосын бір чихан белей бере салшы бізге. О, тәте, ол беруін бере берем ғой. Бірақ счет төлей аласыз ба? Кішкене қымбаттау мына жер. Ана жақта пол жуып отпаймын мен. Ой, сен мен. Бейшара деп тұрсың ба сен мені? Ой, мен қазір байып кеткенмін, мен шіріп кеткенмін. Мынаны қарасаң мен. Неғансыз тәте, 2 кило темір өткізгенсіз ба? Копилкамды аштым ғой жақында. Естімедіңдер ма? Естімедік ше. Естісе сен. Естіліп тұр ма? Есте болсын. Бар, алып кел тез-тез. Болды тәте, заказ ұра берем онда. Мені ұрып жібермеші әйтеуір. Мына қыз әдемі екен, ә? Ей, ұятсыз. Қазір ана екі көзіңді ойып алам. Мінезі ит шығар бірақ. Сөйтіп Сағираш байымен ажырасып келіпті. Тәті? Санжар? Немене деді, жеңше ауыстырып жібергенсіз ба? Тентек болып қалғансыңдар ма сендер? Не болды бір қатынды кафеге әкелейін деген еді, бүкіл ауыл болып көшіп келіп алғансыңдар ма осы жерге? Братишка емес, кедергі болып отырсыңдар ғой сендер мына жерде маған. Бақытты сәттерін бәрін быт-шытын шығарып. Мачо кездерін де еске салып. Ашыр, бүгін точно соғыс болады. Тәте енді мәңбайға жазылған тағдыр осы шығар. Не тағдыр ол? Бейберекет жолығып қала беретін. Елде жүрсең осы ғой, таныстарды көріп қала бересің. Болды тәте онда, осы жердеміз ғой. Ауылда отырғандай отыратын болыппыз ғой. Давай. Давайласпай ақ қояйық, жақын жерде отырмыз ғой. Қалайсың? Қалайсың? Не қылды? Білмеймін, от алмай қалды. Машинаға отыр да көрейін. Біраз болды ма? Иә. Көрші оталдырып. О, оталды. Рахмет, келеді деп ойлаған жоқпын сен. Ой, айта берсей. Рахмет. Қолым бос қой, любой кезде келемін ғой. Бір звонок қой. Қайда барасың? Ана Асқар дейтін жолдас балам бар еді, соған баратқанмын ғой. Жүрсе апарып түсемін. Апарып түсе саласың ба? Иә. Кеттік онда. Қалай отырыс ұнап отыр ма? Жақсы вечер болып отыр, ә? Иә, өсіп шығып тұрсақ болады екен ғой. Шығып тұрған жақсы екен, бірақ ақшаң азайып қалады екен де копилкідегі. Ой, пырмай. Қашанға дейін айтасың енді? Средаға дейін айтам. Ринат? Жеңше? Ринат? Тәте? Ринат? Санжар? Ринат? Сен танымадым бірақ. Таныс болсақ жалғастырайық онда. Не қып жүрсің сен? Е үйде тыныштық жоқ, е кафеде тыныштық жоқ. Романтикам бәрін быт-шытын шығардыңдар сендер. Жеңше не қылып бірден жағадынап, тәте айтсаң анаған. Сен өзіңе үлкен әйелмен қалай-қалай сөйлесесің? Жеңшеңе дұрыстап сөйле. Тәте сіз де тынымсыз ғой, патқа болып болып. Тәте мен айта салам ше, жеңше, мынау Әйгерім бар ғой анау, көкемнен аяғы ауыр ше. Неге өйттің, жан жарым? Келіншегім, қосағым, келбетімді бұздың ғой. Санжар, қандай ғана жерге шақырғасын мені? Сен де тура ағаң сияқты шығарсың. Хабарласпашы болды маған. Өздігін мінезіңнің іздейтіндер тізімінен бір мен табылмаймын. Күйсіз кезің көңіліңнің тосын сыйы бұл өмірдің деп қуана қабылдаймын. Таңдауыма таңырқайтындай, күл әлем, мен сені қалаймын. Ей, қабағыңа